Ау, жақсы сөз айтсаң жанға нұрнайды. Жаман сөз елдің ішін ылаңдайды. Ассалаумағалейкум Атырауым, сіздерге бір жан жақсы жарнайды. Белгілі батыр халық екендігін бұл сөзге ешкім де дау қыла алмайды. Басыңғысы келгендер бейбіт күнде еңсеңді сенің бірақ жыға алмайды. Мұнайымды алғанмен шетелдіктер жолыңа сенің қарсы тұра алмайды. Басқаны қайдан бірақ Атырауда қытайлар алшаң басып жүре алмайды. Кіші жүздің көргенде жігіттерін түріктер қу түлкідей бұлаңдайды. Сазайларын бергелі арабтарда бұл жерге емін еркін кіре алмайды. Сол арабты тас боран қылғызармен тірілтіп әкелсеге құнанбайды. Жат жұрттықты түсірер тәубәсіне сіздерге жүр біз айтпай кім арнайды. Ол түгіл әкімдермен министрде Атырау десе дұрыс күле алмайды. Дөкейлердің өзі де аяқ тартып қайратына қаттыра міне алмайды. Ал енді ақындарға келген кезде бұл халық басқашалау ұрандайды. Құшағын ашып тастап көрін беріп ықылас пен пейілін шынарнайды. Алтай сайын дүбірлі айтыс жасап тігеді жұрт бітпеген бұлар бәйгі. 90 сөздің түйінін айтар болсам жақсылар қалай мойын бұра алмайды. Атыраудың төріне алшаң басып ақындардан бас ешкім шыға алмайды. Ау, думанды боп жатқасын той осында, халықтың пейіліне тоясың ба? Мен жанымдағы сұлуға бұрлайын, қарсыласқа сөз айтпай қоясың ба? Көптен бері қыздармен айтыспап ем, Фариза апам тойының аясында. Уыздай келіншекпен жұптап берді Ерманов, енді бізді аясың ба? Тәуекел не де болса бір көрейін, айтысып сая гүлдің саясында. Саяшжан елім деген ақынсыңдар, қашаннан өлең жырға жақынсыңдар. Қарағым орамалым құтты болсын, күйеуің енді саған татырсын бал. Бір ай бұрын көргенде бойдақ едің, енді міне жұбайың ақылшың бар. Кім тұреді ол үшін? Айтпақшы ағына да келім болды, оны да бүгін біліп отырсыңдар. Айтшы мен алпарсын деп. Одан соң аяқ өзбен мөлдірдейін, қар өлеңге су жорға мақылшың бар. Олардың да өткенде той өтіпті, абырай шеттеріңмен мақылсыңдар. Бір жазда төрт ақынды тұрмыс құрды, әрқайсың он сұлуға татырсыңдар. Жансаяға да айтсаңдар жатыр есін, хаят адам баталып жатырсыңдар. Жан саябам, мұны отырған халықтың сүйген қызы.
жолықпай жүрсе әлі күнге Иса тайда ер жолықпай жүргенді тауға ендерді. Келіншекті түгін дедің, дегендей біреуін де кем қылмайын. Арыстың елі қалай қаламан ба, еліне сүйеу болған сен бір қайын. Түгендеп айтқаныңша елдің байын, шынер боп айтпаймысың елдің жайын. Ағайым қолда болсам қызып шабам, Атырауым ұлт үшін ұмырттаған. 12 ата байылы бар мысыңдар, туғанда жүргенімде туыстаған. Жырымда жел тоқсанның мінезі бар, Әзедім Фаризаның жырыштаған. Еледің тілсіз балық көп жегенмен, тіл дегенде тым дұрыс тұрыспаған. Жер дегенде жүзөккір қылыстарам. Жайық суы ластана бастаған мен, көңілінің көгіне шаң жуытпаған. Тауда юлдар тудырып биіктікті, қыранның қанатында қызықтаған. Тамыры мұнайдан да терең елім, ол өнерін патшадай ұлықтаған. Әйел деген кене бар ма?
кеттің. Аяқ астың елдіктен суып кеттің. Жас келінге сай емес сөздерді айтып, көңілдегі құрметті жуып кеттің. Ол рас, мен кешігіп жетіп едім, соны айтып ел құлағын түріп кеттің. Бірақ ол сен айтқандай емес мүлде, көңілін етпесеңші сынық көптің. Мен пойыздан кешігіп ұшақтан да көңіліме кеше қатты мұңыттеттім. Атырауға жетсем деп енді қалай ойымды сансақтарға бұрып кеттім. Тәуекел не де болса көрейін деп таңертең алтыда үйден шығып кеттім. Амалсыз Нұрсұлтанға билет алып, Сарыарқаға сандалып жүріп кеттім. Астанадан Атырауға билет шығып, қаладау деп өзімді үміттеттім. Әуежайда отырып, 6 сағат шыдай алмай орнымнан тұрып кеттім. Әйтеуір ұшақ деген бір ұшаққа билет алып, Жайыққа жүріп кеттім. Осылайша айналып Сарыарқаны сіздер үшін абышып суыт жеттім. Ұшақтан түскенмедім осы міне, елді көріп еріксіз жібіп кеттім. Ысқақтың құшағынан түсе салып, халықтың құшағына кіріп кеттім. Ау саяғыл ақын едім тұмсадарын, қолға алған жансың ерте жыр сабағын. Елдің жайын айт дейсің мына маған, мен енді қолға алайын сын садағын. Ақын болып шыққасын сахнаға, қызда болсаң өзіме мұң шағамын. Жырымды тыңдап тұрса әз алашым, қорғайын мен ар намыстың таза бәсін. Қай бір күн Атырауда болған жағдай бәріңнің көңіліңді мазаласын. Клубтың бірінде осындағы жастар көп жамандыққа тез ауатын. Адай күйін қойыпты әдейілеп, бұл үстен қандай билік сез аласың. Сол кезде ек қыз шығып тыр жалаңаш, күнәға ұрындырып көз арасын. Стриптиз билетті сол адайға, бұл қорлыққа қалайша төз аласың. Бұл видео сол күні интернетте тарады былға бұлттың өз арасын. Өз қызымыз қорласа күйімізді, өзгелерде қалайша озаласың. Басқа-басқа бұладай жай күй емес, әлемге танытқан күй қазақ атын. Мұғайыптай ағама айтатыным, әлгілерді тапқызып жазаласын. Фаризадай кектілер туған жерді, осындай тексіздерден тазаласын. Ау ақынның мұқалмаса өмекпіні, жырлайды қалың елге керектіні. Ақын ақын болар ма шындықты айтпай, қылыштан өткір болар кенеттіні. Халықты менсінбейтін министрлер, жатырма жайғалықты елеп бірі. Әлі де басыңғысы кенеделді, сұмдықтың осы болыптыр ең өткірі. Владимир Башко деген бір шендінің қазақтан бөлек тіліп түрі бөлек түбі. Қанша жыл осы жұрттың нанын жепкен, бұзыла қапты жұртқа кенет түрі. Ақыл айта бастапты қара шелге, сол болар бейшараның зеректігі. Тізерлеп тұрып алғыз айтсаңдар да, болат депті ақтайсың едеп мұны. Бейтіне дейін қатты семірген ау, бұлайша сөйлеуінің себеп сыры. Елге билік айтқысы келіп жүрсе, биліктен құрту керек демек мұны. Қазақты тізерледем дегендерді еңбектетіп жіберу керекті бауай. Ау саяғын құрметтеймін өлеріңді, сүйетін жансың шексіз сен еліңді. Депутат болды Нұрлан Әлімжан деп, көңіліңді еттің бірақ неге мұңлы? Қазақтың маңдайалды ұл емес пе, ұқпадым жыным кеп тұр дегеніңді. Парламентте ол қаншама өз бұл тодыр, қолыңнан тартып алып керегіңді. Жаңағы баш қосынды ісінгендер,
тізерде кісіген жүр көрелімді. Соларды айтпай нұрланды айтқаныңа, мен тіпті білмей тұрмын не дерімді. Әкесі Баянғали Әлімжанов ақын боп ұлтқа жырын себебілді. Айтысып талай мәрде топты жарып, көрсетті бар қазаққа өнер үлгі. Ақыннан туған бала жаман болмас, қызғанбай ақ қоялық сол орынды. Өткенде президент құп көріпті, біраз депутаттарды шегеруді. Георгий Ким Сергейлерді алып тастап, Кемелұлы көрсетті кемел үлгі. Солардың орнына барған шығар, Нұрлан ол көтерген ол өнерімді. Бір орыстың орнын парламентте, бір қазаққа қи бастай не көрінді. Бұл сөзден алмас екен жұртым секем, еліміз гүлдей жайнап құлпырс екен. Бір күні Ермановта құдай қолдап, депутат болып кетуге ұмтылс екен. Көптілеуі көлдіген дұғы етейік, сенатта жүрсін дейдің ұлтырс екен. Айтыстың мәселесі партат емес, парламентте шешілері күн бұқс екен. Негай
Ayıptı kılmız kirge balam sıra Tokayıp patşa bolup kelgenimin Bokayıptı bozatuğa jol aştıma Jerim korgağan üşün kamadıma Belmeymin de köldenin kök attıga Әлде таллар әкіміндей адам жалдап, өз халқының сыртынан оғатты ма? Саясаткер мол досыған жауап берсең, жинар едің беден мен сауапты да. Бір орынды нұрланға қимадың деп, ағамыз қоймайды ғой жағаштыра. Әнші әртістер де бұтап болмай қайтсын Ақылдерлер отқан соң абақты дауға елден Бір жан деген отерім Бектерден туған көшелім Үйдегі қалған некенің Құдай берген баланың сыйлапты жетеуін 21 мың теңгемен шылқығаныма шекенің қарызын жауып үкімет маңдайда бағып есенің тыңдамай елдің өсегін өз аузынан тыңдайық көп балағы әкенің жағдайы қандай екен Ау келмейді өмірімді чопын еттім. Керісінше көрген әрі бүтін еттім. Ол рас жетіл қызға әке атандым. Құдайдың бергеніне шүкір еттім. 21 мың алып сен байдың деп, сенгі мен сөзбен нұқып өттім. Мен баланы ақшашын таптырған жоқ. Білемін сәби елдің құты деп мұң. Балам көп деп ешкімге жар салмадым. Аллаға аманет деп зікір еттім. Үкіметке барған жоқ ақша сұрап, келмейді олай тағдырға күпір еткім. Бір қозы туса, бір топ жусанарды өз елді деп өзімше пікір еттім. Ал үкімет өзі берсе неге алмайын, осы жағын сәл ғана үтір еттім. 21 мың алғалы әйеліме тағы да туасың деп үкіметтім. Әр жыл сайын таптырып қос баладан қалтасын қаусатайын үкіметтім. Ау бет бұрған құлдай болып құбылаға, Сөйлесем ел сырымды ұғынама. Атабектерін еліктен түрмеде деп, саяқтың айтылды жыры жаңа. Қарағым атабектің еғыласын, атама сәлем салсай біліп ала. Саясат деген үлкен мұхитсынды, белгілі бір Аллаға сырығана. Одан да біз айтайық елдің жайын, осында елдің мұңын әліп ала. Биылғы жыл қазаққа ауыр дейді, жанарыма бір өксіп тығылама. Жыл басында бес сәби от қоранды, салатын жай емес бұл жылы жаба. Артынша үкіметті ауыстырды, елменен келмегесін ымыраға. Үкімет өзгергені бер жан екен, қалайша сөз етпесін мұны бала. Президент өзгерді аяқ асты, Құдай басқа жазғанды міні қара. Артынша астананың аты өзгерді, шомылып еркесіндің нұрына да. Одан кейін сайлау деп шулап кеттік, мас болып саясаттың буына да. Ел сенген қосаңықта аяқ асты, өзгеріп кетті қалай құбылады. Дәл қазір қарап тұрсам сол сайлаудың құлақта қалыпты деп шуығана. Одан кейін арыста жарыс болып, оқ қоранды әпсәтте әрі қала. Бар облыс қол үшін созды сол сәт, демесе жабағы да жығылама. Ел басына күн туса бүкіл қазақ, алатынын көрсетті жұмылада. Сол арысына өзгеріп шыға келді, жүректе қалыпты деп мұңығана. Осындай оқиғалар бейілміне орын алды елінде ұлы дала.
Қарап тұрсам дүниенің бәрі өзгерді, апырай бірден соң бірін ала. Өзгермей қалып қойған сол қалпында Фариза апамыздың жыры ғана уайи. Ау тарқан ел жиылғасың бәрі осында, туманы Атыраудың тарқасын ба? Ай сақындарының одағы бар Алматыдай шаһардың алқасында. Сол одақтың саяғын хатшысы едің, ендеше аттың басын тартасың ба? Айтыстың барақтарын сен жазасың сайттың, айтыстың сайтының картасында. Жүлд алсаң жақсы өтті деп мақтап жазып, алмай қалсаң нәшер деп қортасың ба? Мінекей бір әулетке келін болдым, дайындайтын шайында сорпасында. Оқтауыңды ұстап ап шақпылай бер, одақ пен отбасыңның ортасында. Аман есен жүре бер айналайын, алаңсыз күйеуіңнің қалтасында. Ақынбыз қар өлеңнен жыр есетін, бабадан қалған бұл да үлесетін. Жарып сағат айтысып сахнада, шабыттың алдық міне бір есесін. Қоштасатын уақытта таяп қалды, сөреніңде көз шалды мінешетін. Аман бол ақжаулықты апаларым, айтыс десе көңіліне гүл өсетін. Аман бол ақсақалды апаларым, ақынның амандығын тілесетін. Аман бол ағалар мен жеңгелерім, жыр тыңдаса мерейі бір өсетін. Жайықтың жігіттері сендер аман, жүріңдер намыс үшін тіресетін. Қазақ қаны қалғанша бұл далада, қасық қаны қалғанша күресетін. Асылмайтын басшыдан жаныңдағы хатшығыз негізі өте жақсы жан. Жұмысыма тиесім, кір іздемесі ағатай, тырнағымның астынан менен емес қорықсаңшы, Нұр Отаннан кеп отқан төрдегі анау хатшыдан. Айтарымды бүкпейін, қамын ойлап алдыңда, махамбеттер айыбын бетіне айтқан ханыңда. Қазағымды жырласам, байлықтың бәрі бар мұндай, кетіп жатыр байлығым ұстағанның қолында, тістегеннің аузында. Еріп бағып тұратын иесі болар малдыңда, киесі болар аңдыңда. Осыншама байлықпен қазағымды құдайым көш соңына қалдырма. Бай менен кедей арасы алыстап бара жатқаны, биліктің көз алдында әлеуметтік теңсіздік, Атыраудағы мұнайдан шыққаны осы даудыңда. Ақын мен ойлап Нұр Отан байығына бардың ба? Халыққа енді жақында кішірейіп алдыңда. Күн шығып көктем келгенде қасиеті кетер қарныңда. Еліңді жырлап толғасам, Фариза рухы қорғасын. Көргенін айтсын сая гүл, түйгенін тербеп толғасын. Қарттарды көрдім қайғылы, зейнетақыдан тиісті ала алмай жүрген олжасын. Жастарды көрдім жұмыссыз, дәке-мәкенің жанында диплом құнсыз болғасын. Директор көрдім мектепте саудалап жұмыс мұрынын. Орнынан тұршыңыз қарама, баласы бана, үлкен апалдарын тұрған. Топқарлар тиісті алмас жазасын, депутат көрдім шіріткен, креслода жатпасын. Ананы көрдім билікке, төгіп те жүрген көз жасын. Баланы көрдім базарда, сүйреген өмір арбасын. Тоқайыптай тек тұқан,
Шындық сенім кенесі Сенімін ақтап қалықтың Үмітін әрі жалғасын Елімден мінсе атына Тоқайыптай патшаңды Құдайдың өзі қолдасын Құдайдың өзі қолдасын